бір-бірің арқылы қорғайынды. Саған сендерге өздерінен тұрған, жоғары тұрған мұқа жалғану керек. Ең бәрімізден тұрған, жоғары тұрған, бес-алтысында алда тұрған, вот ата жол жазбасы, міне. Ата жол жазбасы болмаса, менің де айтқаным дұрыс емес та. Кім біледі, мен кім біледі? Ал ата жол жазбасы жазылып жатыр ма, әлі ешкім түсінбейді ма, жұрттың ақылы жетпей жатыр ма, демек біздің ақылымыздан жоғары тұр ғой, биік тұр ғой. Мысалы, сол нәрсені жазған көпшілігін өзім де түсінбеймін, шындап келгенде. Бір уақыттарда мен 5-6 жыл түсінбей жүргенімді, 5-6 жылдан кейін түсінемін де, а, мен мұнан жазған екенім ғой деп түсіндім. Енді ол қайтадан түзейін десем, оған мен арым бармайды, өйткені сол қалпыменен, ал қалай жазылды, менен соны көбейтіп түсіндіргім келеді ғой. Болмайды өйткені, өйткені маған сандық қойды. 2013, 2011, 2009 деп сөйтіп маған жазып қойды да, енді мен оны қайтадан барып қазір 18 жыл, 19 жылда төменге түсіп, білдірмей ертеңден болмайды. Солай өсу керек мінекей. Енді кешегі мына 2016 жылғы жазғанда қайттым қателерін айтып жүрмеп айтып отыр. Бұл басқаша жазылды дейді. Түсініп отыр ғой. Үні бөлек дейді. Көрдің бе? Оның бәрі осылай біз өсеміз рухани. А соны қалып болу керек. Аян түсте де осындай болады. Анау шашы жалбырап жүрген керемет мені көріп кел, мен пәленшенің өлгенін көрсетеді маған айтады да, түгеншенің бәрі дәл келеді дейді да, осының бәрі алдау. Себебі неге? Сөйтіп сен әбден сендіріп алады. Сөйтіп бұдады да, сол жетеп, міне Дина қандай, танисың ғой сен Динаны. 4 жыл мен соңында жүрдім да соны, маған жетеледі. Көрмейтін айда, Нұрғи саған келіп пе, мен түс көремін дейді. Бірден сарт еткізіп, Нұрғи саған ертең не істейді, не деген оған айтып тұрады да. Ой, айт, мен сосын ойлайдым, бұл не деген керемет нәрсе бұл деп, мен зерттеп сөйтсем осының бәрі перілікпен байланысты дегенде, төрттен осы сендердің күні бұрын, екі үш күннен кейін не болатынына дейін, күні бұрын маған хабар келіп тұрады да, қарасам, қарап отырсам сол болады. Қара, мен сендіру керекпін ғой. Сосын мен алдымда оны бұрмаладым. Бұрмалаймен ол жан шыға бастады. Жұққа жорта бастады. Көрдің ба? Сөйтсем ана пері соны қалай да мен қақпанға түсіру керек. Мен сол сынақтан өтуім керек екен. Оның ішінде дұрысы да бар. Нақты дұрыс та бар, санмен де бар. Бірақ араласып отырады. А, қасиет қой. Соны ана көбінесе қазір мынасы түс көргіштер көп. Енді бізге сынақ осыдан болады да. Әрбір түс көретін, аян көретін адам ол жол жобасын алу керек. Ол Құдайдан таңбасын алу керек. Ол мына Құранды кем дегенде, егер де шанмен ұландайтын бар, осы жерде оқып шықсын. Міне осындай шарттарын айту керек. Болмаса, сен ата жолының жазбасына жалғанбасаң, сен ол тағы сенің аяның басқа тағы 2-3 адам мына өзің топ растап тұрмайтын болса, көрсетпе оны өтірік. Міне біз осыны қазір енді таратуымыз керек. Өйткені бұл қауіпті. Біз осы арқылы қайттан байланып қаламыз. Ағыл осындай сынаққа түсті мінекей. Себебі оның қасында барын бәрі сол төменгі қалай бас жүрген дәрежедегі діні онан жоғары шығармайды, солай болды да бірін бірін алдай бер. Енді айту мынау жүрек ашып кеткен арал деген қалай шыққан? Мен дейді ал кезінде айттым ғой, мен айға шықтым, айды көрдім деген кезде, мен айды көрдім, мен де сөйтіп алға шықтым, маған демек маған онда жүрек аш деген деді де, ол жүрек ашып кетті. Енді сонысы анау мақсат деген біреу айтты, ана бір аққу құлақпапты оны, аузынан көп қалды. Соны мөр мөр деп айтты, оған мақ саған енді мөр аш деп айтты, болды бұл кәдімгі. Міне осындай мен алданып отыр да, біз бәріміз осында құлатып отыр. Сол аралда мақсат та кезінде керемет жетті ғой, ауыл көмектескен қасында жүрген. Осындай құлатып отыр. Енді ол енді біздің де арамызға кіре бастады. Осының бірі енді оның түстің тағы бір қасиеті мынау ақындыққа жалғану. Ақындықтың тәрбиесі болады. Сондықтан ақындарға азғындар дертіп қоямын деген Құранда аят бар ғой. Кімге ақындық шабыт келетін болса, міндетті түрде оған шайтан ереді мінекей. Сондықтан ақындықты кім меңгергісі келе ме, әуелі Құранды ата жолын терең зерттеп оқысын. Ата жолын терең зерттеп оқымай, мына ол бар ақындық меңгеру. Шәкәрім атамыз бала кезінде өлең шығара бастаған кезде абай атамыз ол тоқтатып қойған екен, болмайды деп. Кейін есейген де бар біз оған. Сонда неге? Ал Шәкәрім атамыз тазарып, ана жол жобасына жалғаннан кейін бар өлең жазды. Енді қарасаң Шәкәрім атамызда ешқандай қате жоқ. Мен де ата жолын әбден меңгеріп, осы бүкіл Құранды зерттеп, осындай ал бол деген уақыттарда бар, маған өзінен өзі ана өлең келе бастады да, ақындықты меңгеру. Алдың өлеңдерім көбісі жындылықпен ашу ызамен байланысты тұрды да, кейін түзетті. Сөйтіп сөйтіп келді да, енді айналып келгенде қазір абай атаның өлеңдерін қайтадан қайталатып жаздырып түсіндіріп жатыр. Енді қазір өлеңдерде ондай қателік жоқ. Оны өзім сеземін. Бұрынғыдай белгі жоқ. Осы сондықтан мына түрлі ақындықты меңгересіңдер. Ақындықпен бірге анау шайтандық қоса келеді. Сезім. Сезім ғой ол.
Сондықтан сезімге кетіп қалмас үшін үнемі соны тазартып отырып, қадағалап отырып, осындай жағдай кімде болды? Біздің арамызда ана бақсылық мен ержанда болды. Келді, ана ақындық қасиет бәрін келген кезде, онда мақтаныш кірді, ақырында ол енді ата жол жазбасында толық оқымаған, Құранды да көп зерттеп оқымаған уақыты жоқ, алтта келді, енді ол енді арта кәрамат өзінше, ол бәрін мен білем, ал мен ата сезіпті біліп тұрмын деп, оны жалғыз ол ғана көріп, басқадан көріп тұрған жоқ қой. Қой дегенге қоймай, қазір енді сонымен ұсталып қалып тұр. Бұл енді оны неге айтып отырмын? Ертең дұрыса сенің басыңды, кенжебай сенің басыңды, бәрін бастарыңда қайталанады міне. Оны міндетті түрде анамен бірге, шабытпен бірге сезім береді, тазармаған, қорқыттар береді, соны осын тазартатын бір ақ нәрсе бұл біз бір бірімізді қадағалап отырып, бірлік мінекей, сұратып отырып мінекей. Сәл нәрседен, мынау шынында өйткені біз ана ас менде, басқа менде, орта менде бұлғанамыз. Тіптен мына мен тағы ескертіп отырмын, өз басым бұрынғы мынау қазіргі ана бұрынғы прокурорлар, бұрынғы бәрі кезінің жолдастар ғой. Мен соларға қазір бармаймын. Өйткені неге? Менің сол маска шағыммен олардың жағдайы соң қайта айтады. Ой, баяғыда тоқа сен сүйтіп едің ғой дейді. Анау тұрған менің күнәмді олар айтады. Ол үшін мен үшін күнә, олар үшін қызы. Ол бір Қызылордаға бардым, көріптім кластасым мені көрсе, олар такси өзір екен, баның мәшинесін алды, мен қасымда жүрді. Мен алдымда жәймен басқа бөлімге бардым да, соның ақшасын төледім да, сосын жолда келдім. Анау тұрған менің кластасым дедім да. Ей, неге дұрған бедім деді. Ол деген тамаша жігіт қой деп. Мен әдемімін бедім соған дедім. Айтпа дедім. Кейін айтасың деп. Міне, себебі неге? Ол енді кластас қой кезінде көрдім жақсы жігіт болды. Бірақ ол енді кешегі менің мастық жындығымды айтады ғой. Сөйтіп едік қой, бүйтіп едік деп. Ал соны еске түсіргеннің өзі ана көлеңке сені іздеп келеді. Бұл әйелдерге қауіпті. Сондықтан бұл әрбір сөзіңе абай болу керек. Бұрынғы мастық шақтарында ол еске алып өйтіп едік, біз бүйтетін едік дегенді айтуға алмайды. Тіптен қазір мен маған кімдерге тыйым салам, кеше сендер ана керемет бата берді деп айтпа деп, талай екеуміз ұрыстық, айтты оның деп. Сонда не біз 70-80 адамға біз бата бердік деп, бата берген жоқсыңдар дейтін деп, бата берген жоқсың сендер. Енді соны бата бермеген жұрттың алданған енді ғана түсініп отыр. Өйткені ол жынмен байланысты. Ол өтті кезең болды. Қалты жындылықпен, жындыға жындылық құлшындықпен тәрбие керек болды да, Алла тағала рұқсат берді, қалай болса пайдаланып, отырып алып, сөгетін тұрған бағаны, сен өйттің, бүйттің, ішкен, жеген тұрған деп, мен ойлайтын неге оны айтады деп. Сөйтсен ол керек болды. Сол қалтын бізді де қақпанға түсірді. Сен өйткенсіңдер, бүйткенсіңдер деп өтірік соғатын тұрған ақылдар. Апалар белгі беріп тұрады, біз кәдімгі соған ішімізден кәлима келтіріп тұратынбыз. Өтті ғой соны. Сондай қақпанға Гүлмира, сен де түскендің түсіңіне. Енді қазір сен енді бір емес, екі рет. Үш рет түстің ғой топтап етіп. Енді саған енді қалай да сен осының қарама қалсын мен керіп шығым керек. Көрдің бе? Осыны еңілсен, сонда сен осы сен неге тұр? Сен анада соның қана қиындықтың бәрін өткізіп отырып, сен соған осы бекітейін деп отырып Құранға. Бекітіп сен қабаршы. Яғни сен енді таяқ жеп көргеннен кейін қайта-қайта оған түспейсің ғой енді. Ал түсетін болсаң оны белгілі ондай болды енді. Өзі барын өзіңе дейміз ондай кезде. Міндетті түрде бұнда қазір бізге анау сол кеткен кімдер кім араға түсіп жатыр да сен өйту керек кешірімді болу керек бұның бәрі сол ібілістің періліктің жүйесі маған шабуыл жасатқан ол адам анау адасқан адам әуелі өз сынағының басына таяқ жемей оны сенікі дұрыс екен ал кешірдім дей салған ол болмайды ол ағылдың кезінде жүйе қазір ма қай қайсысын қателестіңдер ма міндетті түрде сол сынақ қайтарып әрі қарай ана балаға қайта қайын анау отқа түсесің дегенмен оны түсінбейді бар жәймен ғана бір қана ыстықты басып қойса түсінеді қайтып жыламайды ана ыстық екен деп қазір осындай бізде бала сияқты сендер соны тәрбиені өтулерің керек қайтадан түсесіңдер ма келінше ана көріңдер соны қалай екен деп оны дозаққа барып оның 10 есе 70 есесін көргеннен гөрі тіріде жүріп азаптан көрген жақсы ғой ыстығын оның азабын ал мынау енді қазіргі енді бұрын күнде болғанмен де бізден жоғалып жіберген оны көбінесе жоғалтқан мына масқапшылар осындай мына баста уақи деген тек қана пайғамбарымызға келген түс деген ол әртүрлі болады оны тек жаңағы ешкімге айтпау керек деген сияқты талай адамдар түс көріп сол имамдар оның керегі жоқ деген осы әңгімелерді айтып құранды терістеді жалпы мына Құранның қадірін де қасиетін де арттыратын осы түс көру мінекей біздің түсіміздің бәрін
Мына айналып келгенде Құранның кітабы мен болады мінекей. Оны менен мына түс туралы жазып қойдым да. Түс деген түрлі түрлі үгіт алуға деген 18-ші ғасырдан түс бата деген жер көкте сөйленеді деген. Сендердің сөздерің сияқты жер көкте сөйленеді деген. Түс көру деген әрине рабларыңа кездесетінге нанасыңдар дейді. Яғни рабына кездесу. Бұл жерде мен жаңа сол енді Алла Тағала рабы тәңірлік сипат ол Алла сипат дегендерді Құранда тұр. Біз осыны айта бастадық енді Құрандағы терең ұғым ғой. Қазір бәрі айтады мына осы қарсы шығып жатыр да. Олар не сонда Құдаймен қалай сөйлеп өздерін пайғамбар санайды деп Құранға қарсы шығып жатыр да. Ал енді Құранда мына Жүсіп сүресі осы түс арқылы ауыл шаруашылығында басқаруға болады. Түс арқылы халықты жаманшылықтан құтқаруға болады. Сосын бүгінгі бұрынғы пайғамбарлардың бәрі жамандықтарын бәрі қаяқтан өткенін солар бірін бәріне бірдей жаңағы ыбырайым пайғамбарға келгендей немесе ұлт пайғамбарға келгенде періштелер келмеген ғой бұлардың бәрі түс пен аянмен көрген соны ескерткен осындай жағдай болады дегенді біз осы сол енді түс деген ол не бұл өлімнің ар жағын 70 перде біздің қазіргі 70 иман деген иман келтірім дейді иман деген 70 бұтақтан тұрады деген ғой әрбір сол иманның бұтағына біз жалғануысын 70 рет өлімнен өтуім керек та 70 рет деген сол 70 деген ол сол сол сан Мұхаммед пайғамбарымызға да айтқан ғой е Мұхаммед пайғамбар сен 70 рет тілесең де оны қабыл етпейді деген міне 70 санда құпия бар сондықтан бұның бәрі өлімнің ар жағында соның ішінде мына толық мына Құранның кітабына жалғану яғни сендердің лақпуыңызда Құранның үгіт насихаты жалған деген біздің тағдырымыз соның бәрі түспен көрінеді түспен білінеді ал сол түсті көру үшін біз екі рет кедергіні өтуіміз керек әл-фараби атамыздан сұрапты сіз ғұламасыз ғой осы мына кепті осындай тұлға адам қандай болады дегенде екі рет өз салған көпірін бұзып қайта жөндеген деген да өз салған көпірін екі рет деп екі рет өзінің салған көпірін бұзып жөндей білген адам сол ғана ол текті бола алады деген ғой соны кішкене енді көбісі түсінбегенде ол деген сол ол құранда тұр сендердің алдарыңда екі кедергі тұр деген мінекей мына жетімдерге асырау мынау солар мұқтаждарға садақа беру яғни жомарттық жасау сонан кейін дейді сендер шаң топырақтаған сорыңды құтқару дейді мінекей осындай яғни ата бабаларын тозақтан құтқару осы екі кедергіден біз өтуіміз керек міндетті түрде сонда ғана сенің мына түсің түзеледі мінекей сол ғана кітапқа жалғанады осы кедергі қандай ол ақыретпен екі ортаға біз көпір салуымыз керек біз сонда жетім садақа жетімдерге жетім қазақта жетім мен жесір бір күн сол жетім мен жесірге осындай қайырымдылық жасау арқылы біз жарық жағасашы мындай жағында тұр сол жетім жесірге еліңізде сол біз сол мына бір кедергіден өтеді екенбіз яғни соған байланысты алла тағала біз кітаптан сыйын береді соған байланысты алла тағала өзінің белгілі бір садақа арқылы белгілі бір өзінің кітаптың жүйесіне дәрежені жалғап қояды яғни сен біз қазір айтын кезде өткенде бір әйелге түсті түс көрген екен соны айтып сен әуелі садақаңды бер сосын жауап деп яғни бұрынғы уақыттарда ең бірінші садақа берген сонан барып жортқан қазір не істейді енді қазір айтады менде аты жөні жоқ сіз дейді кімсіз дейді маған хабарласады да кімсіз қайда тұрасыз дейді айналайын бұл жолда полицей тоқтатса ма сұрай өзі айтады ғой мен пәленше неге тоқтатқанын деп енді ол өзі хабарласып тұрған өзі айту керек ол мен қанатпын пәленше едім аға сіз енді сол кісісіз ба десе ол басқаша мәдениет қой ол айтады мен дейді мен түсім жортайын деп едім деп айтамын сен біліксіз сен кім екеніңді сен шайтан шығарсың кімнің жауабын керек деп көрдің ба ғой сосын кейбіреуіне айтсам мынау әсіресе соны үйреніп кеткен сен енді әуелі сен түсіңді осы бір алла тағала беріп жатқан ғой шүкір жасап сен садақаңды бер десем мен өткенде мешітке барған садақа салғанмын дейді да көрдің ба ол түс деген ол бөлек нәрсе қырғыздардан хабарласып садақаңды бер десем ол айтады мен әйелім дейді бес атаға барған ғой дейді да ол осының бәрі сендер берген садақаларың міндетсімеңдер ол тастың үстінде құм сияқты жаңбыр жайып кетеді деген сонда әр алла тағала берген нәрсені біз соны бұрынғы аталарымыз бірден көрсе болды шелпек пісіріп әжелерім сөйтіп алатын да шелпек пісіріп таратып өзі нан деген қадірлі ғой ал қазір енді соған енді біреу сұрайды мен қанша сонда садақа бердім деп сол жеті шелпектің нанның құны қанша соны беріп отыр
соған сен ақшаңды айырылған бөліп қой, көрген түсіңе, сөйтіп беріп отырсаң, Алла тағала осындай жаза жіберді. Енді біреу сонда мен айып таныс, ылғи соны әбден мәжбүр еттім де, бірден болса өле айтамын садақа деймін. Сонда өзі садақа, оны қыспақ болды, қатым Құран шығарды, әйтеуір сөйтіп отырды да, енді мен дейді бір не көрінбейді, ол түс емес дейді. Есікті қақты дейді түнде. Есікті ашсам дейді, бір шал келіп тұр дейді. Ата дейді. Сосын кіріп те айтты дейді, маған су берші деп айтты дейді да. Содан кейін асханаға жүгіріп кеттім деп, суда қайтып келсем, ол шал емес, бір еркек болып тұр дейді мысалы. Мал соған деп, соған суды бердім дейді, суды іштер рахмет деп кетті. Ол қалай дейді да, маған жазады да. Міне көрдің бе? Ол қызы солай болып келіп тұр да мінекей. Сол өзінің бір ата арбағына жайылған тұр. Қасиет қой, сонда ана осын берген садақасының бәрін көрген түсінің нәтижесін солай бейімдеп берді. Енді осындай жағдайлар менің көп кездесім халықтың арасында шынында керек екен деп. Бейнеуде де осындай бір айтып отырсам бір жігіт айтады, аға дейді, бұл да бір көрген түс сияқты, менен сонда да сізге бұл ешкімге айттым, сізге айтайын дейді. Қыстың күні дейді, қар жауып тұр дейді, жердің бәрі сонда есіктің алдында дейді, бұл жаман адам жейтін ит бар дейді да. Сөйтіп біз жатайын деп отырайық дейді. Ассалаумағалейкум деп бір шал кіріп кетті, шошып кеттім дейді. Әйелім жа, суасып тұр, отыр деп жаңағы, біз дайындыр, ана отта жанып тұр, шайнақ қайнап тұр деп, дастархан жай шай іштім, жоқ мен шай іштім, әкенің аманатын айтайын деп едім дейді, әкем өліп қалған дейді, одан сайын қорықтым дейді енді. Қайдағы аманат айтайын деп. Сол отырып шай ішкендей болды да, соны әкем мынандай тапсырма берді деп айтты да, сосын ал жақсы деп тұр, оны мен ана ит бар, ит мені қаппайды деп айтты дейді да. Иттар мен енді соны шарт жайын деп, барып ана сыртқа киім іздеп, ясам шашырып кеткен, сыртқа барасам ит тып тыншады, көшеге жүріп шықсам із жоқ дейді. Шал жоқ дейді енді, қарадым дейді, сонан қорқып кеттім дейді енді. Із жоқ, ит үндемін білмейді, бұл қалай бірақ үйге кірген рас дейді, көрген түс сияқты болды дейді. Сонан ойланып жүріп, сосын ана әкемнің айтқанын бәрін орындадым дейді. Орындадым, үйімді салып алдым, жағдайым да жақсы, бәрі жақсарды дейді да. Осындай бола ма дейді, айтамын болады бұл да. Неге көрген түс сияқты деген сөз. Біз түсті тек қана ұйықтаған кезде ғана көреміз деймін да, жоқ, сен өлмесең, көшеде бері қалып кетесің да, сен ана ақырет көпірге салсаң, ана екі көпіріңді, ана бір көпірді екі рет жөндеп сынағынан өтетін болсаң, сен көшеде бері түсіп көріп кетесің да, көзің кішкентай ілініп кетсе, сен шындықты көрсете қояды да, міне Құдай. Мен Құдаймен тілдесу деген сол, сен әрбір нәрсені саған оның алдындағы оқиғаларды Құдай көрсетеді да. Енді аруақ деген Құдайдың қызметшісі ғой, енді соған енді Құдай дегеннің қолы емес пе енді, соны Құдай көрсетіп бәрі шошып кетеді да, сонда бұлар пайғамбарымен де Құдаймен. Ал халықтың қазір сана сезімі осылай жалпы салғанда, міне халық, мінекей осы мәсхаб, бұны тарихатшылар да бұны жауып тастаған, осы айналып қанда осы білімді қауым өзіміз жауып тастаған. Халық қазір ояту үшін бірінші түс көруді үйрету керек. Түсім, егер түс көрмейтін болсаң, онда жаның жоқ. 40 күнде бір рет түс көріп тұрмасаң, онда жаным жоқ. Бұндай пайғамбарымыздың кезінде де болған. Сол түс көрмей қалған, дейді, иманнан дейді. Кім иманды болса, онда сол аян алып тұрады. Иманнан сенен хабар болған жоқ деп күйеуімен айтты да. Сен енді иман қашып кетті, хабар келген жоқ, мен сенімен ажырасамын депті да. Соны ажырасамын деп екеуі неге қазыға келе жатса, жолда күйеуі сүрініп, аяғын тасқа жаралап алыпты. Сосын айтады дейді, жаңағы болды енді қайтамыз, неге енді ажыраспайтын болды деп, алладан саған белгі келді ескерту деп. Көрдің ба, бұл неге сонда біз міндетті түрде осы белгі жылына, Құранда айтқан жылына мұнафықтарды бір рет екі рет сынасам да сонда түсінбей ме деген да, бір қай қасіретпен мына түс көрмегенде түстің үзіндігін кірді, міндетті түрде бір сынақ қойған сені алла тағала сондай тексеріп отырады да, өйткені біз алланың берген хабарын жоғалтып алған жағдайда міндетті түрде өмірің бірден мен жоғалтасың, бір сынаққа түсесің, егер 200 болсаң жылына екі рет сыналасың міне. Екі рет отбасыңда бір жаманшылық болады міндетті түрде, бір сынақ болады. Оның бәрін Құранда қолмен қойғандай қылып айтып берген да. Сондықтан қазіргі біздің осы түске мән беру керек. Енді бұл енді қазіргі мынау аққулардың бата беруде бұл да түс. Сен ұйқыдағы жағдайда болуың керек та, сен ұйқының кезінде сен өзің басқара алмайсың ойыңды. Көрдің ба? Жаныңды сенің өзі алғанда Құдай басқарып тұрады сені, толып тұрады. Әр уақытта алып кетеді да. Мына бата берген кезде де осы ұйықтағандай коматозный состояние дейді ғой мінекей. Адам есінен танады, міне естен тану деген баяғы сопылардың осы. Сен қай уақытта болса зікірдің кезінде де сондай естен тану. Қазір міне нұрғиса әлі соған жалған алмай келе жатыр. Енді ғана жақын. Яғни бұнда әлі денелердің бәрі аңдушы көп,
сезімнің бәрі қайттан оянған кезде, хабар берген кезде, адам сол ғана мінекей біздің Буддадағы бүкіл әлемдерден бәрі тыныштыққа түсу деген, мінекей қазір сендер деген. Сенің өміріңде тыныштық болмайтын да, көңілің тоқтық болмайтын болса, сен тыныштыққа түсе алмайсың. Ал сенің енді, сен дүниеге, сен мынандай мұқтаждық соның бәрін өзің шегеріп қанағат қылмайтын болсаң, сенде көңілің ешқашан тоқтық болмайды. Сен түсінде бұл. Сондықтан ана жесір әйел, әл байға тимеген оларда көңілің ешқашан тоқтық болмайды. Ол мүмкін емес. Сондықтан енді оны Құдай береді тоқтықты. Ол үшін не істеу керек? Алла тағаланы жалбарып сұрау керек та. Мен көбісін айтамын ғой жесіне, сенде бай сұраңдар деп. Біз не бай сұрап келген жоқпыз жерге дейді та. Біз жағдайын түзейін деп келді. Жоқ, сен әуелі басым екеу болсын деп. Қазақтың дәстүрі ғой, тәубаңа кел деп. Міне бұның бәрі қазір енді ғана келе жатыр, қалып түсініп келе жатыр, бұрын шошып кететін ғой. Ендігі жағдайда міне осы үйрену керек. Мысалы қазір Гүлмирадан қашып жүрме күйеуі, енді ол білу керек. Алты айдан кейін Алла тағала некені бұзады, алты айдан кейін Гүлмира рұқсат береді мінекей. А күйеуі өліп қалса, оған айтқан сенді 12 ай күтіңдер деген. 120 күн күтіңдер деп. Өзінің құранда сандары бар. Күйеуі қайтып қайтқан мен сол күтіп қалған уақытта рұқсат берген де. Қайттан некеден күйеуге тию керек. Біз сол халыққа айналуымыз керек, қайттан келуіміз керек. Осылардың бәрі неге? Осылардың бәрін біз жанға қуат алуымыз керек. Жанды қай жақтан? Жанды еркіндікке жіберуіміз керек. Түнде ұйықтаған кезде біз өлі болуымыз керек та. Мінекей. Өлі болған кезде бірақ сезіміміз ояу болу керек. Сезіміміз ояу болмаса, сезіміміз ұйқыда болатын болса, бізбен қоса ұйықтайтын болса, шынымен сен де ұйқы деген арсыздық дейді. А, кәдімгі өліп болып ұйықтайсың да, дым білмей ұйықтайсың. Мен ондай дым білмей ұйықтайтын болсам, уайымдай бастаймын. Түнімен бұтшы түстерді көретін болсам, мен жаным ояу, демек бұр бар бір жағдай деп, өзімді өзім қарай бастаймын. Сондықтан мына түс көру жағына көп мән беру керек. Түс көрмейтін адамнан қорқу керек. Қазіргі қыздар егер де шынында түс көретін болса, ешқашан біздің бақытсыз болмас еді. Алла тағала өзінің тағылына көрсеткен мейлі қандай жүрсін, қызға өзінің тиетін күйеуін көрсетеді, өзінің бақытсызын көрсетеді. Тек тәубасымыз шүкіршілік болсын міне. Осы жағына ісін жүргенін айта жүру керек. Бұның бәрі енді тағы да қазір ол немен байланысты? Қазіргі бар қазақ халқының бүгінгі бақытсыздығы, бірінші бақытсыздығы, бірінші әйелдерден. Ауру астын дауғарындасын дейді. Содан кейінгі мына еркектің оның кәдімгі мәңгүттігінен болып жатыр да. Бірінші әйелдерден жаңа ғана осы келіп кетті, баласын алып келді, баласы 44-ке келген екен, бармаған жері жоқ. Анда да барған, мұнда да арақ қоямын дейді да. Баяғыда көрдің ба, сенің ана жолдасың келді ғой. Ол да бармаған жері жоқ. Мұхтар ма, мұхит та? Келді, келді, арақ та қойды, әйеліне де қосылып кетті қазір. 10 жыл ажырасып жүрген екен. Оның бәрі неде ғой? Осының бәрі ол бірінші тамақтан, осы дәреттен басып. Ама кемпір айтып отыр, күйеуі де сондай асаубашақ деп. Мен енді баласының көзінше деп не болса да айттым мен, бала қоя алмаймын дейді. Саған бір ақ нәрсе бар, қоятын. Ол саған таза тамақ жеу. Дәретпен жүр. Дәретпен жүр адам дейді. Бірақ таза тамақ беретін адам жоқ. Шешесінің түрі жаңа кемпір болса да, ол енді боқ көп оқ болған, аяқта бәзі жоқ, етек қысқа, мұны сен осында жүресің бересің, мына жерге орамал деп жүре алмаймын деп. Сосын мен шарт қойдым ондай болса. Ондай болса, сен балаң арақтың қолын келе ме, сен бала кимешек ки, етегіңді жап, білезіңе білекке білезік тап, аяғыңа мәсі ки, етегің сол қолынан келе ме, келеді деп. Ондай болса балаңға мен де уәде беремін, балаң да арақты қуады. Сол таза тамақ бере деп. Сонымен кетті. Сосын өзің осы жерге қамшыласың деп. Міне қазір бар қай қасірет соны кеп. Әйел адамдар осындай болатын болса, отта береке де кіреді, бәрі бәрі үзіледі. А бірақ, мысалы Гүлмира сияқты қасиетті өзінің аманат алып жүктелгендер, ол онымен тоқтамайды ол. Көрдің ғой, Гүлмира бәрі түзелді, сол алдымен талай нәрсең жүріп қалды ғой. Осындай сен жабық киінгеннен көрдің ғой түзелді. Бірақ сен енді алдыңда ар жағыңды ана сол көпірді бір рет бұзған, салған көпірді салдың, бірақ енді соны қайта жөндеп салуға тағысына аққа түсті. Екі рет сен сол ақыретке көпір салу үшін бір сен білейді. Екі рет. Енді алтыда, сен алтыда көрің ба, 11 құрбандыққа байлап қойды. Құла Құдайдың да бірінесі қалған, сен түсті түсінгеннен кейін, а көбісі оны түсінбейді. Кейбіреулерге түсі бар, 9 құрбандық түсі бар, кейбіреулерге қосында қаншама қосында, өзің әйімін табысына қарай, Алла тағала оның бәрі
біздің ішкен жегеріміз тіптен біз мына ішкен суымызға да Құдайға қарымыз. Ол суды бізге беріп атқан жауап көктен түсіріп Құдай мінекей. Біздің мына жұтып атқан ауамызға Құдайға қарызбыз. Міне. Жаңағы өкпесін тарып қойып мен ауыз жетпейді дейді да. Міне. Ол неге? Оны соны садақа беру арқылы осы арқылы не болады да? Болады. Жазып алады мінекей. Біз әрбір осы отқан біз қазір пайдаланбас малымызды да шөпті тегін жеп отыр да. Сол Құдай өсіп беріп отыр ғой. Біз бәрі Құдайға бар жағынан қарызды біз ешқашан өте алмаймыз. Күніне шарпыған барлық осы біздің тіршілігімізді Құдай енді сөйтіп отырып тағы біз енді соның бәрін өзіміз өндіргендей боламыз. Садақа бер десе шошып кетеді көзі. Айтты оны деп. Бұны кеңірек кеңірек айтылу керек. Мына бата дегеннің өзі айналып дегенде осы аян. Бата дегеннің өзі аянның уақи мінеге келіп тұрған. Азырақтарыңыз Құдайдың беріп жатқан уақиы қазір сол бата болып шығарып жатыр. Сондықтан солай түсінсеңдер, сонда тез жалғанасыңдар. Оған жету үшін ана қайта-қайта ана теріні мың рет түлетіп өлтіру керек. Мың рет теріні өлтіру. Мінеге тері өлмей, өлімнен өтпей, жұқа өзің жеті қабатын алмай, сендердің жеті өрістерің түзелмейді мінеге. Сол тері ет пен терінің арасындағы біз арамдарымыз өлмей, біздің аяғымызда ажағындағы сүйекке сынып кеткен қаралықтар шықпайды ол. Өйткені ол жалғанып тұр, қорек алып тұр мінекей. Қазір мінекей арамызда сендер де осы үшіншіге жақындадыңдар, келдіңдер мінекей. Бірақ оның жұрттың бәрін мен қамшылап алу мүмкін емес. Маған енді ғана кәсіптен орана бастадым мен сәл нәрседен. Қиындай бастады. Оған мінекей оны отырған қанатқа қанша жыл болды? Қамшын ұстатты, берді, өзі сезді, қанатқа соның артында бата да түсті. Сен қамшыны осында ұстағың келмейтін болса, онда осында қиындықпен жүресің деп. Бұрында қазір енді бес баланы өзі пәтерде тұрады. Ол анау машинесіне қарыз, бұның бәрі қарыз, сол қарызбен жүгіріп деп не. Бірақ ана жеткізіп жатыр да, айтты бес баланың несібесін беріп жатыр. Бірақ мен айтамын ғой, осы сенің жеңілдігі бар, сен қолыңа қамшы ұстап, сен ана қармаға сүрсең, сенің жұмысың жеңілдейді. Кім біледі қандай жеңіп дедің Құдай. Міне осындай жағдай болыпты. Мына мен бір жолдасым айтады. Бір Қызылордадан көшіп келген бір жігіт болды дейді. Төрт баласы бар дейді. Соған көрсең дейді, ана жігіт дейді, ана бір ана балалардың несін арбасын алып алған дейді да, соңында әр үйдің есігін аңдып тұрады дейді. Ана темірің саған керек пе деп. Керек емес десе соңына барады дейді. Маған берші деп. Сұралады дейді да. Сөйтіп жүртті айналып темір жинап, ана аяйын дейді. Сөйтіп өзі жермен иманды болсын, қайтып кетсе сол жермен айналысады деп. Соған бір күн айттым дейді. Мынау сенің мынау жердің қағазы. Осыған сен өзің бөліп ақша төлесің, сен жұртқа пәтерге төлегенше, онан да осыған сен үй салып алдым дедім дейді. Сол бердім дейді. Сонан ұмытып кеткенмін дейді, біраз уақыт дейді, бір жыл ма бір жарым жыл өтті дейді. Бір күні кетіп бара жатсам дейді, бір екі жылдай болып қалды дейді. Ана жігіт тұр дейді, галстук тағып алған дейді. Бастық дейді. Соған тоқтай қалып айғайлаймын дейді, бері кел деп. Сосын келді дейді жүгіріп, о ассалаумағалейкум. Сен не банкте отырсың ба, не істедің деп айттым дейді. Сөйтсем күліп айтады дейді, аға, сізге айтуға болады. Мен сол сіз берген үйге үйді өзі тез тұрғызып алды дейді. Екі бөлмені, үш бөлмені тұрғызып алды. Сөйтіп отырамын дейді. Сол күні таңертең дейді, таң алдында дейді, бір алты шал қабырғадан кіріп кетті дейді. Отырмын дейді анау. Отырып алты шал келіп айнала отырды да айтты. Бұны біз Қызылордада қинадық әбден. Ол енді Алматыға келіп бұл жерде де қиналды әбден. Бұған батамыз береді деді. Сосын үлкендер бұл ит әлдеге жүрсін деп айтты дейді үлкен. Бата бермейміз деп. Онда сіздер бата беріңіз, біз береміз деп екі кіші төменде отырған бата берді дейді. Әумин деп соны әумин дегеніңіз ойып кеткен ғой енді отырып. Қасы отыр дейді әумин деп. Шалдар жоқ. Сосын дереу әйеліне тұр не шелпек пісір деп. Соған шелпек пісірді де таратып жіберді. Соны кім ұмытып кеткен? Бір ай жүрмен. Бір ай ба өткеннен кейін дейді бір мәшине дейді тоқтай қалды да мені артымыздан шақырды дейді есігін ашты. Барсам дейді, сен пәленшесің ба? Иә, пәленшем. Отыр деп айтты, үстім жаман отыра бер деп айтты. Бір керемет нәжіл отырғызды айтты дейді, сен бала шағам көп бір адал жігіт екенсің. Осы іспен мен де айналысуым керек, саған мен ақша берейін. Сен маған осыны жина, сол ақшаға дайында екеуміз үстіндегісін бірге көрейік пайдасын деп. Мақұл деп, қанша керек деп. Үндемен сол 10 мың доллар жете ме деп айтты дейді. Ол кезде 10 мың долларға дейді, екше аласың дейді. Жетеді деп айттым дейді, соған алды да бір жерге келді да ақшаны алып шықты да анау шофырына айтты дейді апарып төледі. Соны атымды айтқан жоқ, кім екенін өзім тауып аламын деп айтты дейді да.
содан кетті, бір ай өтті, екі ажар үшін өтті, ана жігіт жоқ. Бұл не істеген енді? Алғанды келмегеннен кейін ана темірін жинап қоя берген, ана кенесін сатқан, сонан үйдің дұрыстап алған, екі машина алған, өзінде қызметшілер алған, енді ақша бар ғой енді. Сөйтіп отырып бір күн тағы тоқтай қалды ана машина келіп. Бері кел деп. Сосын айтты, "Оған ұрсып атым" деп, "Қайда жүрсің? Сіздің бәрі дайын тұр" деп. "Жоқ алып кеттіңіз" деп. "Жүр көрейік" деп айтты. Үйге келіп, "Маған қоран жарсын, қоран толған, соң темір" дейді. "Мына сіздің теміріңіз. Мен өткізіп беремін өзім, ақшасын беремін" деп. "Ақша дайын ба?" деп айтты. "Дайын" деп. Соң барып үйден алып шықтым дейді, ақшаны санап алды да, бала шағам көп, осыны өзім жұмсай берді, есін жап кетіп қалды дейді, атымды айтқан жоқ дейді, қане. Сөйтіп аяқ астынан мен байып шықтым дейді ана, екі шалдың берген батасымен деген. Сонда не, бұның бәрі осындай түс емес пе енді, көрген түстей деген. Міне осындай жағдайдың болсын, бәрі түс деген тек ұйқыда көру деген болмайды. Түс деген осындай түс болып, тір болып, бізге аруақтар келеді, Алла Тағала өзінің періштелерін. Біз білмейміз, күнде көшеде келе жатып, Құдайдың періштесіне жолығамыз мында. Бірдеме сұрап тұруы мүмкін. Біз енді тәкәбірланамыз да, "Ой, мынау кім" деп қасына өтіп кетеміз. Жақсы сұраған сияқты ғой. Қалай не? Жаман киімменен қырсын шал болып кірді, қарасам дейді, "Құшықсам жаман киім бір мүсәпір біреу тұр" дейді. Енді оған су бермеймін деп жіберсе, сынаған ғой. Сен кімсің деп. Сол суды берген, сол су ішті, рахметті шығып кетті. Жоқ, естен таңғанда жағдай болдым деп. Міне бұның бәрі Құдайдың хикметтері, мінекей хикмет енді басталды.